30 мамырға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, күннің басы сәтті өтеді. Егер уақытыңызды босқа жұмсамайтын болсаңыз, тамаша жұмыстарды атқарып, жаңа көмекшілерді тауып, лауазымды адамдардың қолдауына да ие болуыңыз ғажап емес. Кейбір тоқтылар табыстарын ұлғайтатын амалдарды қарастырып, оларды жүзеге асыруға кіріседі. Күннің екінші жартысында қиындықтар орын алып, кейбір шаруаларда кешігулер байқалып, түсініспеушілік жағдайларда орын алуы мүмкін. Болмашы нәрселерге бола уайымға салынбаңыз. Сіз барлық жағдайдан шығатын амалдарды таба аласыз. Өзіңіз қалай дұрыс деп санасаңыз, солай әрекет еткеніңіз жөн. Сонда ғана еш жаңылыспайсыз. Торпақ. Бүгінгі күн қызықты әрі жағымды өтеді. Ол үшін сіз белсенділік танытып, өзіңізді қызықтыратын шаруалармен айналысуыңыз керек. Іскерлік және жеке қарым-қатынастарыңызда бірінші қадам жасаудан қорықпаңыз. Бұл қадамдарыңыз өз жемісін берері сөзсіз. Күннің бірінші жартысында өткен уақыттағы жағымсыз естеліктер сізді мазалауы мүмкін. Олардан неғұрлым жылдам құтылсаңыз, соғұрлым өзіңізге жақсы болмақ. Кешкі уақыт романтикаға толы болып, жағымды тосын сыйлар орын алып, есте қалатын сәттерді бастан өткеруіңіз мүмкін. Сіз жақын адамдарыңызды қуантатын амалдарды тауып, олардың да тарапынан дәл сондай жағымды жауап аласыз. Бұл уақытта қандай да бір жағымсыз жайттердің орын алуы екіталай. Бастаса, көңілді қалпыңызды сақтай біліңіз. Егіздер. Егіздер үшін бүгінгі күн айналасындағылармен тілдесу үшін жайлы күн болмақ. Сіз көптеген адамдарға жақсы әсер қалдыра білесіз. Сізге бүгінгі күні қолдау көрсетіп, көмек қолын ұсынатын адамдар да көп болады. Жолыңызға кедергі болатын адамдардың кезігуі екіталай. Адамдармен танысу оңай беріледі. Қаласаңыз, бұл жаңа танысулар романтикалық сипатқа да ие бола алады. Сіз түрлі адамдарды қызықтыра біліп, оларды бауырап әкетесіз. Шығармашылық қабілеттеріңізді қажет ететін жерлерде сіз сәттіліктерге міндетті түрде жетесіз. Батыл тәжірибелеріңіз көп жағдайда сізді қуантып, сәтті шығып жатады. Ескі идеяларыңыздың кейбірін жүзеге асыруға болатын мүмкіндіктерінде болуы ғажап емес. Шаян. Оңай болмаса да, сіздің бүгінгі күннің қалай өткеніне көңіліңіз толатын болады. Орын алатын барлық проблемаларды еңсере аласыз. Сіз өз дегеніңізге жетіп қана қоймай, көп нәрсеге үйрене білесіз. Сонымен қатар, алдағы уақытта біраз көмегі тиетін жаңа әрі пайдалы адамдармен де танысып үлгересіз. Өз интуицияңыздың кеңестеріне құлақ түре білгеніңіз жөн. Оның берер кеңестері дәл әрі дер кезінде болады. Жақын адамдарыңызға барынша мұқият болуға тырысыңыз. Бүгінгі күні оларға сіздің қолдауыңыз бен қамқорлығыңыз қажет. Кешкі уақытта қандай да бір отбасылық мәселелерді талқылап, тұрмыстық шаруаларды атқара аласыз. Арыстан. Көптеген адамдарға ұнайсыз, әрі оларға ерекше әсер қалдыра білесіз. Бүгінгі күні арыстандарға айналасындағылардың назарын өзіне аударып, олардың жүрегін жаулап алу оңай беріледі. Кішігірім қателіктеріңізді кешіреді, ал жетістіктеріңізді бағалап, сізге қошемет көрсетіп, мақтайды. Аса мұқияттылық пен тиянақтылықты қажет ететін шаруалар сізді тез шаршатуы мүмкін. Бастаған шаруаны аяғына дейін жеткізу үшін сізге бар күшіңізді салып, намысқа тырысу керек болады. Бүгінгі күні кейбір арыстандардың қалтасы қалыңдап, өздері күткеннен де қомақты қаржы алуы мүмкін. Сауда жасауға мүмкіндік бар. Өзіңізді ұзақ уақыт қуантып, сізге сапалы қызмет ететін затты таңдай аласыз. Бекеш. Бүгінгі күні ойыңыздағы барлық нәрсені жүзеге асыра аласыз. Ең бастысы, жеткен жетістігіңізде тоқтап қалмай, алға әрекет ете беруіңіз керек. Бүгінгі күні алдыңызда ашылғалы тұрған зор мүмкіндіктерді осыңыздан жіберіп алмаңыз. Сіз бүгінгі күні мықты қарсыластарыңыздан оза шауып, оларды шаңғақтырып кете аласыз. Сонымен қатар бұрындары аса жақсы араласа қоймаған жандармен де ортақ тіл табуға мүмкіндік бар. Есіңізде болсын, ең мықты деген адамдардың өздеріне де үзіліс жасап тынығып алу керек. Сондықтан да бүгінгі күнді жоспарлау барысында арасында үзілістердің болуын қадағалап қойыңыз. Күшіңізді қалпына келтіру сіз үшін үлкен белестерді бағындыруға серпін береді. Таразы. Шиеленісті сәттерге толы болса да бүгінгі күн жаман емес. Көп нәрсе сіздің жағымсыз эмоцияларды бақылауда ұстай білуіңізге байланысты болмақ.
Егер де бұл қолыңыздан келіп жатса, сіз проблемаларды толық шеше алмасаңыз да, оның қандай да бір бөлігін болса да оңтайлы шешесіз. Жағдайларды сізге қарағанда басқаша бақылайтын және сараптайтын адамдармен сөйлесу сіз үшін пайдалы болмақ. Сырт көзге кейбір нәрселердің жақсы байқалатынын ескергеніңіз жөн. Қаржыға қатысты шаруаларда барынша мұқият әрі сақ болуға кеңес береміз. Егер ақшаға жеңіл немқұрайлы қарайтын болсаңыз, қомақты соманы болмашы нәрсеге жұмсап қоюыңыз мүмкін. Саршаян, барынша күрделі күн. Сақтық танытыңыз. Барлық шешімдерді асықпастан қабылдағаныңыз жөн. Әсіресе бұл шаруалардың барлығы тек сізге ғана емес, жақындарыңызға қатысты болып жатса. Бүгінгі күні сіз өзгелердің жіберген қателіктерін түзетіп, олардың жарты жолда тастап кеткен жұмыстарын аяқтауыңыз мүмкін. Бұл қиын әрі сізді шаршатса да, сіз үшін пайдалы болмақ. Күннің екінші жартысында ойыңызды басқа әрі сізге ұнайтын нәрселерге бөлуге мүмкіндік болады. Осындай мүмкіндіктерден айырылып қалмаңыз. Позитивті көңіл күйде болу сізге қазіргі уақытта ең қажетті эмоциялардың бірі. Осының арқасында сіз өзіңізді барынша жеңіл әрі сенімді сезінетін боласыз. Мерген, жеңіл әрі барынша жағымды күн болғалы тұр. Орын алатын сәйкестіктерді өзіңізге тиімді болу үшін барынша дұрыс қолданып, күтпеген жағдайлардың арқасында шаруаларыңызда алға жылжу байқалатын болады. Сіз көп нәрселерге өзгелерге қарағанда басқаша қарайсыз. Әрбір іске өзіңіздің жеке тәсіліңізбен келесіз. Басында бұл айналаңыздағыларды елең еткізсе, сәлден соң сіз жетістіктерге қол жеткізгеннен кейін олар таңданыстарын жасырмайды. Бүгінгі күні отбасыңыздағы адамдармен ашық сөйлесе аласыз. Туыстарыңызбен қарым-қатынастарды нығайтатын мүмкіндіктерді құр жібермеңіз. Соңғы кезде барлығын әуре сарсанға салған проблемаларды шешуге мүмкіндік болады. Тауешкі, болмашы нәрселерге бола күйбелектенбеңіз. Бүгінгі күні қиындықтар мен мәселелер орын алғанымен, олар сіз ойлағандай аса ауыр емес. Достарыңызбен, туыстарыңызбен, жақын адамдарыңызбен сөзге келіп қалуыңыз мүмкін. Егер сіз айналаңыздағылардың сөзіне құлақ аса білсеңіз, олармен тез татуласып, ортақ мәмілеге келе аласыз. Бүгінгі күні көптеген шаруаларыңыз әдеттегіден қарағанда ішпыстырарлық әрі шаршататын болып көрінеді. Үйреншікті нәрселер сіздің ашуыңызға да тиюі мүмкін. Өміріңізге қандай да бір жаңа өзгерістер енгізгіңіз келеді, алайда бұндай өзгерістер үшін қазіргі болып жатқан жағдайлар аса қолайлы мүмкіндік бермейді. Бүгінгі күні қаржылық сұрақтарды шешуге, сауда жасауға, келісімдерге отыруға жұлдыздар кеңес бермейді. Соқұйғыш, жемісті күн. Сіз көптеген шаруаларды атқарып үлгересіз. Оның ішінде бұрындары қолға алуға жүрексінген шаруаларыңызда болуы мүмкін. Сәттіліктер көңіліңізді көтергенімен, шиеленісті сәттерде орын алып жатады. Атқаратын шаруаларыңыз шаш етектен, соның салдарынан сіз үнемі бос болмайсыз. Алайда бұл сізге болашаққа қатысты жоспарлар құрып, оны қалай жүзеге асыруға болатынын ойлауға кедергі бола алмайды. Бүгінгі күні іскерлік және жеке қарым-қатынастарыңызда бірінші батыл қадам жасауыңызға мүмкіндік бар. Бұл айналаңыздағыларға ұнар сөзсіз. Айналаңыздағылар сіздің көптеген идеяларыңызды қолдайды. Күннің екінші жартысында ақша түсіп, тиімді келісім шарттар жасауға мүмкіндік болады. Кейбір соқұйғыштарға ескі қарыздарын да қайтарып береді. Балықтар, көптеген пайдалы нәрселерді жасауға мүмкіндік беретін жайлы күн болғалы тұр. Қазіргі уақытта сіз тек қана өзіңіздің қара басыңыздың ғана емес, жаныңыздағылардың да мүддесін ойлайсыз. Бұл жаныңыздағыларға ұнап, олар өздері тарапынан сізге қолдау көрсетіп, қолдарынан келгенше көмек береді. Сіз кімді серік етіп, кіммен ортақ шаруа атқаруға болатынын таңдай аласыз. Өзіңізге қымбат жандармен қарым-қатынастарда жақсы өзгерістер байқалуы мүмкін. Өкпе мен ренішке ешқандай да себеп болмайды. Бұрындары жағымсыз ұрыстар мен сөз таластар орын алған мәселелерді байсалды талқылауға мүмкіндік бар. Ең бастысы сөйлесушіңізді байсалды әрі мұқият тыңдай біліңіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.